Ғалимдарға қарата кішілер үш түркімге бөлінеді. Бірінші шик түркім ғалимдарыны суға тергей, екінші шик түркім керісінше ғалимдарға бош иіп сәжде қыла, бәрекет алу ниеті білен іш қыла. Хамінді ортада болған түркім ол да болса сүннәт әһелләре. Аллаһ бізні де сізні де олардан итсін. Артықлық та юқ, иғтибарсызлық, вайымсызлық та юқ. Урталыс, сахабалар, пиғамбарымызны саллаллаху алейхи ва саллям күргеш тұрып басалар иді ме? Йок. Әй, қардашлар, ғалимлар бізден нәрсе күтәләр? Ғалимлар сіннен нәрсе тілей? Ғилім алуыңны, ғамәл қылуыңны, кішілеріні динге шақыруыңны, сабыр итуыңны, оның намусын сақлауыңны, ол болмағанда оның үшін дұға қылуыңны. Әйінде бәрекет алам деп ғалимге іш қылу? Йок. Мұндай нәрсе тыйылған.